Алғыс ретінде маған көмектескілеріңіз келсе, сайтқа кіріп, бір-екі рет рекламаны басып тұрсаңыздар болады. Ссылка комментарияға жазып қоямын, немесе видеоның астында. Мынау тамаша ғой. Мұнда көптігін мәшінесі бар екен. Шын айтам, мен мұнда отырып алып, бүкіл дизайным тігем. Оллахи биляхи, сериялар өнім шығарам. Киім атаулыны көп-көп тігетін болам. Тәтемде көргенде ғой шіркін. Олар неге бір хабарын айтпай жатыр? Арда? Иә. Ертең барып адвокатпен сөйлесекші. Бахар бәрібір шағымданбайын деді ғой. Онда тәтемді құтқарудың бір амалын табатын шығармыса? Бұйырса, Айфсон, бұйырса. Қолымыздан келгенше аян баспыз. Сен риза болсаң бұл. Жаным пида болсын саған. Қандай адам едің, а? Неткен жан едің, а? Жігіттің төресі. Менің алтын күйеуімсің ғой, сен азаматым менің. Ардиш. Ардиш. Отбасылық өмір біз үшін ғана ма дейді ма? Шын айтам, екеуміз үшін ғана, екеуміз үшін. Айналып кетейін, ай. Қолыңа қуат берсін. Ыстықтай ішейін. Не болды, Зейнеп? Көңілім құлазып тұр, апа. Не уайымдап жүрсің, сұлу қызым менің? Не болды, айтшы маған? Сұлтан апам кетіп қалды. Не үшін кетті? Сонау Румынияға барған мен не істейді ол жақты? Сені түсінемін, шырағым. Адамның жақсы көретін жаны алысқа кеткенде сағыныш толы жүрегі қалай өртінетін мен жақсы білемін, қызым. Бірақ саған бір нәрсе айтайын, қарағым. Сұлтан ханым өте мықты ел, ақылды жан, ол бәріне де төтеп береді. Оның қолынан бұл шаруа да келеді. Ол жағын алаң болма. Әй, алаң болма. Жаным менің, сені қатты сағындым ғой. Егер жұмысымызға оралатын болсақ, сен мына пиар мәселесін, құжат жүргізу жағын өз қолың алатын бол. Мен ол жағын түсінбеймін, онсыз да басым қатып, санам сансақта жүр. Одан кейін жұмысты өзім қолға аларым. Сен де Балканжан. Сен де директор бол, қойма директор бол. Ол да жақсы лауазым ғой. Жарайды, не болса да директор ғой, тәуір. Сонышты. Қойма да болса не ғой, жарайды. Таман. Қалған ақша бар ғой, сол қалған ақшамен сендер маған не бар, не жоқ, соның тізімін шығарып беріңдер. Не жетпейді, алдымен зәру керек нәрселерден бастайық. Сосын мен барып қалғандарды сатып аламын. Иә, бәрі қолынан келеді деймін. Біз ол туралы кейін жеке сөйлесейік. Жарайды. Жарайды, ағасы. Иә, сайып келгенде бізде бәрі бар ғой. Мына жерге қараңдаршы, тіпті телевизорымыз да бар. Істей ме екен өзі? А, мына пульт істеп тұр ма екен? А, міне қосылды. Қаратеңізде жантүршігерлік оқиға. Бүгін таңертең қайғылы хабар Қаратеңізден келді. Стамбулдан жолға шыққанары Костенжа айлағына бет алған түрік байрағы бар Сарухан есімді балықшының кемесі Румынияға барар жолда суға батып кетті. Кемедегі қызметкерлердің мәйіттерін іздестіру кезінде капитан Мунир Текенің де жансыз денесі жағалаудан табылды. Құрып кеткір. Мунир капитан дейді. Кеме қызметкерлерінің ішінде Самих Текен мен Феридун Шекердің істісі жоғалып кеткен анықталды. Суға батқан кемені құтқаруға барған мамандар тағы да екі түрік жолаушысының аты жөнін анықтады. Сұлтан Ердемлі мен Салих Сарыкаятты екі отандасымыздан да хабар ошар болмай жатқан көрінеді. Ой-май. Не болды? Ештеңе. Ештеңе болған жоқ, қызым. Ештеңе жай. Ештеңе болған жоқ. Апатай, сен жылап отырсың ба? Не болды? Жоқ, қорқатын ештеңе жоқ, қорқпа жаным. Ештеңе болған жоқ. Көзіңе жас толып тұр, не болды? Ештеңе. Қарама ол жаққа, назар аударма. Теледидарға қарама, мән берме. Ешбір үміт жоқ екен айтқан мамандар отандастарымыздың денесін тез арада денесін дейді табу үшін құтқарушылардың барын салған. Ештеңе болмаған шығар, уайымдама. Олар аман қалған шығар.
Қаратеңіздегі балықшы кемесінен аман есен құтылғандар жоқ деп отыр. Әзірше мәйіттері табылған жоқ. Ханым, ақыретті досым. Анашым. Анашым. Апа. Апа. Апа таймау. Анашым. Апа. Анашым. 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 Қайырлы таң. Атеш, сақал мұртыңды алыпсың ғой. Әлде сағынып алмай қалды ма? Қатты сағынып қалыппын. Жаным. Жаңа өміріміздің алғашқы күні. Баламыз неге келеді? Сотымыз болады. Сосын Нұранда бізбен бірге қалатын болады. Мен холдингке өз жұмысыма ораламын. Бәрінен бұрын одан да маңыздысы. Асыл жарымды қуанышқа бөлеп оны бақыт етемін. Сол үшін келбетті болуым керек деп ойладым. Мұның дұрыс болған екен. Кар. Таңғасты бөлмемізде шейік дедім. Қайырлы таң. Қайырлы таң, Райхан. Қарным ашып тұр. Жей ғой жаным, жей. Менің сыбағамды жей. Құрсағыңдағы кішкентай бұзық жақсылап тамақтансын, жарай ма? Жарайды. Бұқар, бәрі дұрыс ба? Жүрегім айнып тұр. Тамақ жей алмайтын сияқтымын. Бұқар ханым, кішкене су ішіп жіберіңіз. Жақсы болып қаласыз. Рахмет. Жарайды, Райхан, барай бер. Боссын. Әйелім өзім қыраймын. Жарайды. Ас болсын. Тәте. Тәте тайым. Өлді, тәтем, өлді. Менің кесірімнен ажал құшты.
байғыса енді. Сенің кесіріңнен ешкім өлген жоқ, олай демеш, құдай үшін. Тәтемді тастап кеттім. Тәтемді жалғыз өзін кемеге тастап кеттім ғой. Эфсун, бұл жерде сенің ешкінің жоқ. Атеш пен Бахары Нұранды аламыз демегенде, мұның бірде болмайтын еді. Біз ешқайда қашып пыспайтын еді. Түсінбедің бе? Атештің көксеген тәтеңді түрмеге тоғыту еді. Атеш пен Бахары Нұранды алғысы келді. Біз де сол үшін қашпақшы болдық. Бәрі солардың кесірінен болды. Бахар мен Атештің кесірінен. Лыған Бахар мен Атеш кінәлі. Атеш пен Бахар тәтемнің обалына қалды. Эфсун! Дәрісі құрғыр неге әсереппей жатыр. Бұлқ етпей отыр ғой тек. Не болды? Қайда қарап тұрсың? Жәй, ештеңе. Ал мына шелекті. Ал. Мына баспалдақты түгел жалтыратып сыртып шық, жарай ма? Бүкіл жер кірі болып кетіпті. Бір дақ көрмейтін болайын. Сосын тексерем. Сындың бе мені? Сындым. Жақсы. Бірден не болсын шенді? Мына Бахар табы осы жерде сорлап қалсыншы. Жаным, менің мазам болмайдыр. Жүрінді ауруханаға барайық, Бахар. Таңға асты да іше алмадың. Кетік. Жарайды, барсақ барайық. Жүр. Жаным, мен бір түрлі болып тұрсың. Атеш мырза, қалай айтарым білмей тұрғаным, бірақ теледидарды қосқаныңыз жөн болар. Не болды? Не ғой, Сұлтан ханым. Сұлтан ханымнан айырылып қалшыз. Не? Қаратеңізде жан тіршігерлік оқиға. Бүгін таңертең қайғылы хабар Қаратеңізден келді. Стамбулдан жолға шыққан әрі Костен жайлағына бет алған түрік байрағы бар. Сарухан есімді балышшының кемесі. Сұлтан тәте, Румынияға бара жолда суға батып кетті. Қалайша. Кемеде қызметкерлердің мәйіттерін іздестіру кезінде капитан Мунир Текенің де жансыз денесі жағалаудан табылды. Атеш пен Бахар бар ма? Қонақ бөлмеде. Болды, қане. Келе. Эфсун, жаңалықты енді көрдік. Сенің кесіріңнен. Енді сіңе ризасың батыш. Мұратыңа жеттің бе? Сен оларды қумағанда тәтемдер ешқайда қашпайтын еді. Бәрі сенің кесіріңнен болды. Ерев тұрсың, Эфсун, алдымен сабаңа түс. Сабама түс алмаймын. Полицияға хабарламағаныңда тәтемдер анда мұнда қашып пыспас еді. Ана кемеге мінулеріне тура келмес еді, атыш. Эфсун, тынышталшы, құдай үшін. Бізде жаңа ғана естідік. Қайғырып отырмыз. Сен несіне қайғырасың, а? Неге қайғырасың? Онсыз да көксегенің осы емес пе да? Қанағаның осы еді ғой сенің. Тәтем өлді. Салихаға өлді. Мұның бәрі жайдан жай болған жоқ. Өзің де білесің. Мен нені білемін, Бахар? Білемісің? Не білетінім саған айтайын ба? Менің жалғыз білетінім, ал мен баламды тартып алдың. Құрсағымдағы баламды алдың, кейін бәрін тартып алдың, енді тәтемнен айырдың. Жетер енді, жетер. Неге маған олай істейсің? Эфсун, қойшы енді, доғар. Жағдайын көрмей тұрмысың, сөйлеме. Атеш. Бахар. Бахар. Бала. Бахар. Жаным. Бахар, көмектесіңдер. Жедел жәрдем шақырыңдар. Жаным. Балама бірдеңе боп жатыр. Жаным, жаным. Бұл не айғайшу, қызым? Қорқпа жаным, қазір ауруханаға барамыз. Ал, көтер, кет. Көтер, байқа.
Кәне. Шыла, жаным. Күртешелерімізді әкел. Тұра, тұр. Шыла, жаным. Зесташ. Ой, бай. Сен қуанып тұрсың ба? Қайда қуанған? Жаным, мен қайғылып жатқанда сұртынан қуанып не көрінді маған? Не айтып тұрсыз өз? Бахар, жаным, терең тыныс ал, сен ауруханаға тез жеткіземін, жаным. Бахар, бәрі жақсы болады, уайымда ма? Бахар! Евсон, жөніңді біл. Бахардан аулақ жор, енді оған жақындаушы болма. Атеш, құдай үшін бізде бірге барайықшы. Ешқайда да бармайсыңдар. Атеш! Евсон, аулақ жүріңдер. Бізде барайықшы, құдай үшін, бізде барайық. Балаға бірденге осы өзімді ешқашан кешірмеймін. Жаным, сабыр ет, сені тез жеткізем. Ауруханаға қазір жетеміз. Баламнан айрылдым. Жоқ, қызым, айрылмайсың. Бұл баламан қалады, қорқпа. Нұраның бауыры болады. Ал менің жиенім болады. Оның үстіне бір-бірімізге сөз бердік қой, қызым. Енді оңайшылықпен берілмейміз. Мойымаймыз, қызым. О, балай. Бахардың басынан қара бұлт арылмайтын болды. Байғыз қыз, қайғыдан көз ашпайтын болды. Неге бұлай болды екен? Неден болуш еді? Евсон екенің арасында сонша жағдай болды. Жаңа келте оған айтпаған сөз жоқ. Бахар оның сөзін көтер алмады. Менің шес одан болған сияқты. Ой, пырмая. Сонда түсіп тастау соншалықты оңай екен ғой. Айғаласа болды, бала түсіп қалады. Олай ғайшу мен бала түсе. О-о-о-о. Бәрі түсетінеді. Одан да өз орныңды біл. Саған не жоқ? Бахар ханның баласында шаруан қанша, а? Онда шаруам жоқ. Ол кісіні уайымдағасын айттым. Сен баспалдақтарды жоуып жатыр едің ғой. Не болды? Жудым. Бәрі айнадай жалтырап тұр. Қазір барып басқа тапсырмаларыңызды орындаймын. Болды ма? Жоқ. Мен бұл қыздан күдіктенем. Мұнысы тегін емес. Бұл қызда бір гап бар. Күлкісі де көз қарасында сезіп тудырады. Жоқ, мұның астарында бірдене бар. Бұл қыз бірдене білдіріп жүр. Оны сайдан анық. Не білдірсе де, онысын таппай қоймаймын. Иә. Бахарға дайындаған суымды жоғарды ұмытып кеттім. Сіз мекенін біліп қойсақ құрытым. Райхан? Ой, бай. Мұнда не істеп жүрсің? Құмыраны осында жуып жүрсің бе? Жоға. Ішіндегі нұны. Суын төкті масеге жуға енді апарғалы жатқам. Бері қара, шырағым. Сен өзі қандай адамсың, а? Мына жұмбақ әрекеттеріңді, миға сыймайтын сөздеріңді қалай түсінеміз, а? Осы сен бірдене бөлдіріп жүрсің. Бірдене бөлдіріп жүргенің анық. Жауап бер маған. Феза, жібер қолымды. Мен ештеңе бүлдіріп жүрген жоқ. Өз шаруаммен айналысып жүрмін. Енді рұқсат етсең, мына жерді жинастырайын. Әй қыз, сен маған ертегі айтпай ақ қой. Ой қалған бір ісің бар. Мен адамды көзінен бірден танимын. Бері қара, Феза. Сен мен әлі жөн танымайсың.
маған тиісе берме. Қаласаң, мүлде таныспай-ақ қояйық. Саған осымен соңғы рет ескертемін. Маған тиісе берме. Енді бұл жерден кет. Ал мен мына жерді жинап алайын. Бар кет. Жанда. Сен бар ғой. Жандасың. Науқассың. Бахардың баласын түсіргенін ешкім білмейтін болады. Баласының түсуіне себеп болғанын ешкім сезбеу тиіс. Оған жол бермейм. Дәрігер ханым, балам аман ба? Құдай үшін шыныңызды айтыңызшы. Сізді палатаға жатқызайық. Сол жерде сөйлесеміз. Жалынан, балам жанын сақтай көр. Жалынан, жалбарынан. Баламыз аман болсыншы. Маған тағы да баланың қайғысын тартқызбаш. Я Аллам, жаратқан ием жалбарынан. Төз алмай отырмын. Шыдау қиын екен. Шыдайсың. Төзімді болатыш. Бәрімізді шыдауға тиіспіз. Болғанда төтеп береміз. Дәрігер не деді? Баланың жағдайы қалай? Баланың жағдайы жақсы ма? Бұл жерге қай бетің мен келдім. Жауап бер, Эфсон. Бұл жерге не үшін келдің? Енді ризасың ба? Дегеніңе жеттің бе? Бахар мен есеп айырыстың ба? Не? Қалай сонда бала түсіп қалды ма? Тарт қолыңды. Кешірші. Кешірші мені. Кешірші мені бұлай болар деп ойламадым, Атеш. Мен әдейі істеген жоқпын. Құдай ақышын айтамын. Құдай төбемнен ұрсын. Тәкемнің өлімін естігесін төбемнен жай түскендей болды. Не айтып, не ойғанымды білмейім. Кешірші мені. Құдай үшін кешірші. Эфсон, аулақ жүр менен. Құдай үшін. Кешірші мені. Құдай жасам деп берсін. Бұлай болғанын қалаған жоқпын. Бұлай болар деп ойламадым. Құрып кеткір қайдан ғана барып едім. Кешірші мені. Кешір мені. Бұлай болар деп кім ойлаған? Кешірші мені. Ондай қара ниетім болған жоқ. Ондай ойым болған жоқ. Олай ойым келген жоқ. О, жаратқан, бір өзің жар болшы. Жалынам, жалбарынам. Не үшін кешірім сұрап тұрсың, Эфсон? Не үшін кешірім сұрайсың? Қай қылыңа кешірім сұрайсың? Сізге істеген жамандықтарыңның шек жоқ, Эфсон. Бахар сені ылғи кешірді. Ендігіде саған сенім артты. Ал сен не істедің? Сен бізді тағы да баламыздан айырдың. Бізді тағы бір баламыздан айырдың, Эфсон. Енді алдыма кебе алмай жылап тұрсың. Өтірік көз жасында төккеніңнен мезі болдым. Сен біздің баламызды екі рет қолымыздан алдың, Эфсон. Кешірім сұрама. Тілеуіңді тілеме. Ұқтың ба? Бәрібір тілегің қабыл болмайды. Ешкім сені кешірмейді. Бітті. Бұлаң бе бітті? Ешкім сені кешірмейді. Мырза, не істеп тұрсыз? Ауруханада дауыс көтеруге болмайды. Бұныңыз не? Дұрыс айтасыз, кешірім өтінеміз.
Дәргер ханым Бахар Германның жолдасымен сөйлесем дейді. Мен жолдасым. Жүріңіз. Есімді жи. Өз-өзіңді қолға алшы. Қалай есімді жи, Амарда. Айтшы, балаға бірдеңе болса өзімді ешқашан кешірмеймін. Бахар, неге ештен айтпайсыңдар? Аман. Баламыз аман. Аман ба? Шын айтасың ба? Аман ба? Аман ғой, е? Ай, тентек ай. Аман болсын. Баламыз аман. Дәргер ханым, әйелімнің жағдай қалай? Жақсы уайымдамаңыз. Ауруын жеңілдететін мен салдық. Тек біраз уақыт демалу керек. Әзірше қорқатын ештеңе жоқ. Рахмет сізге. Көп-көп рахмет сізге. Рахмет. Айбетпеңіз. Ренжімеңіз. Қуанғаннан не істерінді білмей қалдым. Оқас жоқ. Ешкім ештен айтпай жатыр. Байыста болар емес бұл. Қызымды көріп білейін. Атқаташ, Бахар. Мен сіздерді жеке қалдырайын. Түсінбеймін. Түсінбеймін. Ал мен тәтем өлгенді Бахардың баласы. Құрып бет қырай. Төз алар емес бұл. Мұн еткені өмір өзі құдайымай. Тұныштылшы, жан. Бәрі жақсы болады. Уайымдама. Екінші рет ата боласың. Онда бәрі дұрыс қой, е? Қызым, мені. Тағы да ата болам ба? Боласыз. Мен ата боламын, ата боламын, ата. Тағы да ата боламын, Құдайға шүкір. Кешіріңіз. Жаным, сен құшағыңнан түсірмей үйге көтеріп апарсам қайтеді. Бала да сен де шаршамайсың. Неге, болмай ма? Балаға ештеңе болмап, бала аман ғой, я. Евсон, сен біздің әрбір тамаша сәтіміздің шырқын неге бұзасың осы? Саған соңғы рет айтып, кет бұл жерден. Атеш, мен де ыңғайсыздан тұрмын, шын айтам. Тәтемнің қаралы хабарын естіп, ақылымнан ада сардай болдым. Кешірші мен. Өлді, іс-түссіз жоқ дейді, не істерімді білмей қалдым. Жағдай солай болды ма? Мен білген жоқпын. Өкініштақ. Бахар, тыңдашы мен. Рұқсат етсең жағдайымды айтайын деп едім. Сосын тез кетем, одан кейін сенің масаңды алмаймын. Бахар, қатты қанжылып тұрмын. Шынмен қамық тұрым, қылай етсем екен білмейм. Сенен кешірім өтінем. Мұның бір пайдасы жоғы екен білем, бірақ тәтемнің өлімін естіп, ақылымнан адастым. Не істеп, не ойған білмейм. Келесі байғай салдым, шынмен бұл қылығыма өкініп тұрмын. Қаралы қабарды естігенде мен де қамықтым. Сол кемеге мінбесеңдер, мұның бірде болмас еді. Қазір тірекен білсем, арызымды да қайтарып алар едім. Жүрегім ауырып кетті. Бұл өмірді жамандықпен, өшпенділікпен өткізген мен ештеңе ұтпайсың. Берген сөзімде тұрамайсың. Сотқа дейін ұранға тимеймін. Ар жағын ұятың білсін. Әрине, әрине.
Балаңның аман болғанына қуаныштым. Аштарда жүр кетейік. Сауығып кетсін. Сұлсон, мен Сұлтан ханымды ойлап ұнжылып тұрмын. Көңіліңе рахмет. Бәрі жақсы болсын. Атеш мұрса, сізге бірер жайтты ескертейін деп едім. Бахар ханым баласынан айрылып қалмады, бірақ бір қатерден аман қалды. Бұдан былай ішкен жеген тамағына да басқасына да абай болу керек. Жарайды, ескереміз. Ол жағын алаң болмаңыз. Оған кесірін тегізетін адам жаңа ғана осы жерден шығып кетті. Жақсы, бар жаманды артта қалсын. Рахмет. Зейнеп хабарласып жатыр. Жауап бер. Жауап берген мен не деймін оған? Бай ұшылап жатқан шығар. Зейнеп? Эвсон? Эвсон? Апам? Ай, сіңілім, не айтарымды білмей тұрғаным. Бүгін таңертең Костен жайлағына бет алған балықшы кемесінің суға батқанын хабарлаған болатынбыз. Сонда істісі жоғалған екі жолаушыны сол маңайдағы бір балықшының кемесіндегілер құтқарды деп тілшіміз хабарлайды. Апа мен Салихаға аман қалыпты. Балықшылар тауып алыпты. Жаңағаны жаңалықтан айтты. Олар аман екен. Тәтеме Салихаға табылып аман екен. Эвсон. Эвсон, екеуің қайдасыңдар? Қазір үйге барам. Зейнеп, қазір жетем. Құдайға шүкір табылыпты. Тәтем аман екен. Көрер жарығы бар екен. Тәтем аман сау екен. О, Аллам, саған мыңда бір шүкір. Эвсон, қайда кеттің? Құдайға мыңда бір шүкір. Тілегіміз қабыл болды, қызым. Екеуі де аман сау, мыңда бір шүкір. Ай, қалқамай менің. Жылама, жаным, жылама, апаң табылды ғой. Табылғанына тәубеде, жаным. О, жаратқан саған мыңда бір шүкір. Құдайға мыңда бір шүкір. Шүкір, шүкір, қызым. Эвсон, тоқташы, адам құсабайшы. Тоқтамай, Мардиш, тоқтамай. Мені бөгеме ұстама мені. Саған айтып тұрмын. Тәтем аман екен, тәтем аман сау екен. О, Алла! Бір жағдай болған ба? Нағатында соңғы рет көргенде өз лашығында кір жуып жүреді ғой. Аман қалған Сұлтан Ердемлі мен Салих Сарыкаяның әзірше жағдайлары жақсы дейді мамандар. Байғысай, әй, сен қашан кемеге мініп үлгердің? Румынияға қашан барып жүрсің? Мәссаған, мынау қызық болды. Миға сыймайтын жағдай екен. Арда, баламда сол кемеге мінді мекен. Олымда олар мен бірге қашса қайттым. Арда. Әфәндім? Тыңдап тұрмын, апа. Балам, балам, қайдасың? Не істеп жүрсің? Арда, неге ентігіп тұрсың? Өткені жүгіріп барам, апа. Жүгіріп барам деймісің? Қайда жүгіріп барасың, балам? Не болды? Ауданға қарай жүгіріп барам, апа. Сұлтан ханымнан бір хабар алып, соған кетіп барамыз. Иә, естідім. Жаңағыны естідім. Сен аман болсаң болды маған. Иә, жақсымын. Дін аман, әлі жүгіретін түрім бар, тұтқаны қоям. Жарайды, балам, бірақ байқа, жүгірген кезде қатты терлейсің. Терлеген соң су ішесің. Терлеп тұрып су ішуші. Эвсон, құдай үшін жаным жүгірмей, адам құсап жүрекші, а? Ардиш, түсінбеймісің? Тәтем аман қалыпты деймін. Жаным тәтемді құтқарыпты. Тірекен құрбаның болайын ай. Жарайды, жаным, мен де қуаныштым, бірақ құдай үшін жүгірмекші. Жүр, автобусқа мінейік, құдай үшін, бірдеңе мен. Барайықшы. Мейлі, жарайды, жүр кеттік онда. Бәріміз мініп жүрген автобусқа қарай жүгірейік. Жүгірмекші, жаным, автобусқа дейін, жай, жүріп барайықшы. Жарайды, жай жүріп барайық, жаным. Сүйіктім, асылым менің.
Клиенттерге қараңдар, қызмет көрсетіңдер. Оу, Күлия ханым қалыңыз қалай? Жақсы, жақсы. Өзімізді сарыла көттік, бір көмегіміз қажет пе сізге? Жоқ, бауырым, рахмет. Күлия ханым. Не? Асығып кет бір асылай айталмай тұрғаным, сізге бір қонақ келді. Қаласаңыз, сізбен бірге серік боп барайын. Қалай қарайсыз? Қонақ келді деймісіз? Ол кім? Нелгүн ханым. Нелгүн бе? Иә, өзін дәмханаға жібердім. Жүр десеңіз бірге барайын. Қайда бірге барамыз? Мен өзім баралам. Сіз осында қалыңыз. Қалай ашуланат десеңші, өзің жен аздан қойат, бәлсін қойат. Отырған отырсың қараш, түріңе болайын сенің, түрі суық состы қатын. Одан кейін, Күлия неге жынданат, Күлия неге қатал, Күлия неге тыныш жүрмей адамдарды күйдіреді дейді. Ааа, сәлеметсіз бе Күлия ханым. Сәлеметсіз бе? Я сәлемет біз Нелгүн ханым. Айта беріңіз құлағым сізде. Осында екеніңізді кенанан естідім. Кеше сіз кеткесін бірге болғанбыз. Бірге. Ай, жақсы болған екен, не деген тамаша. Демек, мен кеткен соңда бірге болған екен, сіздер ғой басқа? Яғни, кешегі келеңсіз жағдайға себеп болғанымды білемін. Бірақ сізде құдай үшін түсінсеңізші. Яғни, кенанның менен бас тартпауына мен кінәлі емеспін. Түсінемін, әрине, түсінемін. Оған сіз неге кінәлі боласыз? Мен сізді бірде бірі жазғырған емеспін. Егер кеттесеңіз, араға қыстырылмай кетіп қалам. Бірақ Кенан мені енді жібереме жоқ па білмеймін. Дегенмен баласының анасымын, солай емес пе? Одан да бір жерде тұруға үйренуіміз керек. Сіз, мен, Кенан, үшеуіміз, қалай қарайсыз? Жерде. Шашыңызға бірдене жабысып қалыпты. Соны алып тастадым. Рахмет. О, не дегеніңіз? Зейнеп, алтыным. Шүкір, Құдайға мыңда бір шүкір. Тәтемдер, табылыпты ғой. Қалай тапқан, не деп жатыр, айтшыға не? Балықшылар тауып алыпты, Тракия жақта бір маңайды екен. Солай ма? Балықшылар дей ме? Иә, сонда да қайда екен білуіміз керек, көз жеткізуіміз керек. Мүмкін тәтенің телефон суға кетіп қалған шығар, сондықтан оны тез арада тауып алуымыз керек. Бахарды арызын қайтып алам дейді. Енді оған айып тақпайды. Бұдан былай тәтемнің қашып пісіп жүруіне ешқандай себеп жоқ, байғұсым. Ана жақта жатыр, біз оны тез барып алып келуіміз керек. Бірдеңе ойластыруымыз керек. Зейнеп, бірдеңе ойластыруымыз керек. Ақыреттік досымды өзім барып алып келем. Үйде отырып отырып жалығып кеттім. Үйден шықпай отыра беруден әбден мезі болдым. Өзім барам. Апатай, не деп тұрсың? Қой, үйде отыр. Эвсон екеміз барамыз қой. Жақ, өзім барам, қызым. Мен сол жерде туып өскен адаммын. Ол жақты бес саусағымдай жақсы білем. Жан құрбымды өзім барып тауып әкелем. Апа, сенің қан қысымың бар. Үйде тып-тыныш отыр. Эвсон екеміз барамыз. Қан қысымды айтпай-ақ қояйықшы. Мен оны елемеймін де. Қызым, мен небір шаруаны тындырған әйелмін. Содан қорқат деймісің? Бәрін өзім қатырам. Оны тауып әкелем, сосын Салих мырзанды қосала келем. Жоқ, апа, болмайды. Эвсон екеміз барамыз деймін. Зейнеп, маған қарсы шыққанды қой, жетерен. Бір рет болсын шешеңнің тілін алсаңшы. Саған айтып тұрмын ғой, мен ол жақтың тауы мен тасына шейін білем дейін. Неге маған сенбей тұрсың? Мен саған Сұлтан апаң тауып әкелем. Апа, қойшы. Тау, қойшы. Жетерен. Көп сөзді қой. Отыр үйде, осында күт. Эвсон екеуміз барып келеміз. Иә, өзіміз барамыз, Зейнеп. Қашан? Сосын қалай барамыз? Қойшы, сен араласып бар да. Ой, алай. Ал сен қайда барайын деп едің? Қайда барған несі? Не деп тұрсың? Мен сені ол жаққа жалғыз жібереді деймісің? Бармайсың. Сен осында қаласың, баламыздың қасында бол. Қайдағы жоқты айтып ашуыма тиме. Болды.
Жерай жаным, бірақ тая бар, одан қалса апам бар ғой, екеу қарай тұрар. Қой шай апам бар, таям бар дейді ғой. Сенің қатал апаңа балам тасып кетеді деймісің, тая кім? Тая кім сонша? Мұнда менің азаматым тұр, баламның әкесі тұр. Тәп-тәтті жаным сол менің, сүп-сүйкімді келбетті менің. Ер жігіт, жүрек жұтқан адам бұл. Мінсіз адам бұл. Баламыздың қасында қалшы енді. Бос қаузын шашытпа жаным, мен сені жалғыз жібермей. Бірге барамыз. Арда қойшен, неге олай қырсығасың, а? Ой, алла-алла. Сонау 304 шақырым жердегі Индонезияға кетіп барады деймісің мені? Доминикан республикасына бара жатқан жоқпын ғой. Мұнда тұрған жерге барамда келем баламыз неге жалғыз қараусыз тастап кетесің, олай болмайды ғой. Ха, жігіт, менің тәп-тәтті сүйкімдім сол, келбеттім сымбаттым менің. Тұрған жерімде жеп қояйын ба? Сүп-сүйкімді, сүп-сүйкімді. Епсун жәтерен, мұлжыңдап кеттің ғой, кешігіп қалмайық. Жолаушы жолынан қалмау керек, кеттік. Ал жақсы. Кеттік, аман болыңдар. Сен түнсіз отырсыз ғой, Күле ханым. Әлде көңілгеніңізді тағы бұздым ба? Оне дегеніңіз, көңілгейім неге бұзылсын? Менің көңілгейімнің бұзылуы соншалықты оңай емес. Мен байсалт адамын, оны қайдан шығардыңыз? Қойыңызшы. Тамаша, неге десеңіз, жолыққанымыз жақсы болды. Енді бұдан болай Кенанның қасында болам. Сол үшін жақын танысып, етене араласайын дедім. Бір-бірімізге жақын болайық. Келеме? Иә. Дұрыс айтасың, жаным. Өйткені мен де араласқанды жақсы көрем. Менің жақсы көретін нәрсем де сол. Адамдар келіп менімен таныссын, араласын деймін. Мен де олармен араласайын, өйткені менің болмысымда, табиғатымда адамдармен тіл табысу қасиетім бар. Кел, жаным. Кел, айналайын. Екеуміз етене жақын болайық. Кел, кел, кел. Кел, нелігін жан. Жаным сол менің, алтыным менің. Кел, етене жақын болайық. Араласайық. Кел. Не істеп тұрсың, Күлия? Күлия? Міне, етене жақын болдым, қараш. Менмен танысқан келді, менмен жақын араласқан келді. Қалай менмен танысқаныңа ризасың ба, жаным? Жібер. Айт, айт, қане. Жібер мен. Қандай әйелсің, өзі жібер деймін. Ай, қатын. Мені мұқияттың да, сенің арзан қызғандырмақ болған арсыз ойындарың алданып қалатын әйел деп бедің мені, айтқане, сонда әйелге ұқсайын ба мен? Жібер мені, Күле, жібер, масқара болдық. Босақсы, мен сен адам екен десем, жібер мені. Жаным, қоя ғой, тыныштал. Мен адам деп кім айтып жүр саған, сен алдаған екен ғой. Өйткені мен адам емеспін, ұқтың ба мені? Мен басқа адаммын. Мен басқа адаммын. Мен Күлия Атаханмын. Таныстың ба? Менмен жақын таныстың ба? Ал енді кет бұл жерден, жоғал. Күлия, кет бұл жерден. Көзіме көрінуші болма. Парижден келдің бе, жоқ басқа жақтан келдің бе, қайдан келсең сонда кет. Қуғатын сен ме бәлем? Тәрбиесіз, көргенсіз. Мархабат, отырыңыздар, отырыңыздар, өтінем. Кофемізді, шәймізді ішейік. Бәріңізге ас болсын. Ал қане, отырыңыздар, араласайық. О, тоба сақтай көрі. Не деген әйел өз, достым? Ана елді жерге алып, ұрып, не істеп жүрес, а? Құдайық осы қонақ үйді де өртейм. Жанармайды өзім жашам дейтін шығар шеркен. Мен дезім дұрсы емес. Мінезді елдерді жақсы көремін. А, алдың башаным, рахмет. О, жақсы орын алыпсың. Не қой? Қайта-қайта айтты демеш, мен үшін Нұраның бетінен сүй. Жарай ма? Айт жоған үлкен тәтеңді әкелуге кетті. Тез оралады де, апан кешікпей келеді де. Сол үшін екі бетінен сүйіп-сүйіп, жұмсақ қолдарын қысып қой. Жарай, жарай, сүйім қой. Сендер де абай болыңдар. Жарай ма? Жарай, жарай, ойымдама. Зейнеп екеуің бір автобусқа мінбеңдер. Жарай ма? Тіпті былай дейін, бір аялдамада автобус күтпеңдер. Түу, Эфсун, ол әңгіме біткелі қай заман? Сен әлі ұмытпағансың. Көп сөзді ғой, сөйлеме. Ол әңгіме бітсе қайта қозғалады. Есіме түссе болды айта берем. Мүмкін басқа әңгіме таба алмассың. Ашуыма тие берме. Көп сөзді ғой, әйтпесе жаныңды шығарам.
Өзің абай бол алтыным, ал жақсы жаным абайлап жүр. Жарайды. Сен уайымдап жүрмейін. Алаң болмаңыз. Кеттік, қызымды саған тапсырдым. Саған. Кеттік, апа, кеттік. Сонша қоштаспағаным жөн болар. Уайымдама, Зейнеп. Апаңа өзім бас көз болам. Ал, жақсы сенде бар енді, бар. Кеттеймін. Кеттеймін. Сымдығай, елдің көзінше мұнағатын маған тап берді. Масқара болдық. Әкел, әкел, мұна жерге қоя сал. Елгін, ұныштық ба, не болды? Кенан, бұл жерге көлемен сөйлесін деп келгем. Кешегі жағдайды қате түсініп қалмасын дедім. Бірақ ол елдің көзінше маған тап берді. Енді болмағанда желкемді өзе жаздады. Қойша, рас па? Жақсы. Солай ма, өкінішті, бірақ өзіңе де сол керек. Өзің тіленген шығарсың. Не ғой, түрің жаман болып тұр. Қане, сен барды кішкене дем ал, шаршан көрдесің. Не сонда? Кенан, сонда оны жауапқа тартпайсың ба? Мен балаңның анасымын ғой. Е, анасысың. Ал, бірақ, Нелгін. Күлия. Менің күлім, осы өмірдегі естен кетпес үлкен махаббатым ол. Сүндің бе? Ұқтың ба? Қызыл шия ерін сұлуым түсіндің бе? Жаным менің. Келістік бе? Қымбаттым. Қанша бос бөлмеңіз болса, соның бәрін жалдаймын. Сүйіктім, мен жалғыз қалам, оңаша қалам. Қонақ үйді жабамын. Түсінбедің, мырза? Бүкіл қонақ үйді жабамын. Жарай, дегеніңіз болсын. Не болды? Не жағдай? Сенің естеме қойың бар, Кенан Еріксен? Ештеңе. Бөлме жалда қалып жатырым, ақшасы төлесі болды емес пе? Сенің ақшаң мұнда жүрмейді. Қане, кет бұл жерден. Саған бөлме жоқ бұл жерде, кет. Берчет, мырза. Оның арта қан төгіске апармасын. Абайла, жігітім. Абайла. Немене, немене? Қан төгілмесін дейм. Қане қарап тұрма төксең шенді. Бер қара. Сенің қандай ойың барын түсіндім. Ой, бұрмай, менің ойым қандай екен. Кеше күлия екеуіңді көрдім бөлмеде. Солай ма? Бері қара. Күлиядан аулақ жүр. Аулақ жүр, меймал. Не істейсің маған? Бері қара. Күлия менікі. Мендік ол. Қалай сенікі? Ол сенің меншігің беді? Е, мені құжатта бар, қалтамда. Е, көрсет десең көрсетейін. Thank you.
үшін таласып жатырсыңдар? А? Нені бөлі салмай жатырсыңдар мұнда? Кенан? Құжаты бар дегенің қалай? Бәрін сөндірмаған. Құжаты қалтамда дегенің қалай? Қарашмаған. Мен заттым басаған. А? Сенің дүние мүліктеріңнің бірі меді мен? А? Менің құжатым бар ма? Айтшы маған. Мен адаммын. Мен әйелмін. Айтыңдаршы. Мен затқа ұқсаймын ба? Қараңдар маған. Сары әйел болсын. Қара әйел болсын. Семіз болсын. Арық болсын. Тұрмыс құрғаны. Құрмағаны болсын. Ешбір әйел сендерге зат емес. Әйел баласы саудаға салатын тауар емес. Бірде бір әйел зат емес. Бірде бір әйел мал емес сендерге. Қымбаттым, мен бұл жерге сенің қасыңда болайын деп келдім. Күлия ханым, ал мен сізге көмек көрсетейін деп едім. Сөйлеме. Доғарыңдар. Маған көмектерін қажет емес. Маған екеуінде қажет емессіңдер. Екеуіне де күнім қарап қалған жоқ. Ешкір әйел еркекке мұқтаж емес. Біз әйелдер сендерді еркектерді жақсы көреміз. Біз әйелдер сендерді еркектерді пір тұтамыз. Ал сендер әйелдер бізді пір тұтып, сүйеді екен деп, шектен шыққанды қойыңдар. Сөндің бе мені? Мұнда еркеліктеріңді қойыңдар. Бұлай шектен шығуларыңа болмайды, Кенан. Өмірдегі ең қиын нәрсе не, білемісің? Өмірде ең қиыны әйел болу екен. Екен білесіңдер ме? Күнде Құдайдың құтты күні сендерде еркектермен арпалысамыз. Сендердің еркеліктеріңді көтереміз. Сендер ересек болсаңдар да бала сияқтысыңдар. Әрғайсыңды ер жеткізуге тырысамыз. Сендерді адам болуға үйретеміз. Сендердің немқұрайлықтарыңа төзуге тырысамыз. Еркеліктеріңді көтеруге тырысамыз. Сендердің опасыздықтарыңмен күресуге тырысамыз. Өмірде әйел болу қиынның қиыны. Айтқан өтіріктеріңді ұмытуға тырысамыз. Естісек те естімеген құсап, көрсекте көрмеген құсап жүреміз. Бірақ біз ақымақ емеспіз. Біз әйелдер ақымақ емеспіз. Бәрін көріп біліп жүрміз. Ал сендердің натірліктеріне? Сендер бүкіл әйелді алдарыңа кеп, бір-бірімен қырылыстырып қоясыңдар. Ал біз бір-бірімізбен қырғиға бақшау боламыз. Нелгін екемізді жауылғаныңдай. Одан кейін тұл сыртымыздан, алыстан бақылап отырасыңдар да, бізге күлесіңдер. Бір қарасаң сытылып кетесіңдер. Қалай ғана сөттен ақ судан таза боп шыға келесіңдер. Біз өлілгенше бір бұрышта басымызды көтермей, бәріне көніп, сүмірейіп жүреттеп ойлайсыңдар ма? Солай ма? Көнбейміз. Неге көнбейтімізді білесің бе? Өйткені барлық әйелдің сабыры бар. Барлық әйелдің шыдамының да шегі бар. Кенан, егер бір еркек әйелді шылатқан болса, ол еркек бәрібір оң бай, түбі өз жамандық алдынан шықпай қоймайды. Мұны есіңнен шығарма. Жарай ма? Мұны естеріңнен шығармаңдар. Әйелді жылатқан еркек оның әрбір көз жасының өтеуін өтейді. Ұмытпа, бұл естеріңде болсын.
Әй, қыз, шарда адам құса бірле. Жақсыла бірле. Атеш мұрза шегеліп тапсырды. Олар келмей тұрғанда бәрін дайында білгеріміз керек. Жақсыла бірле. Алақылай төбелерінен нұрсы. Екі көзің ағып түсіп, ағып түскір. Аяқ қолың істемей салбық қал, қаран қалғыр. Тәне келді. Қош келдіңіздер. Атеш. Мұның бәрін қашан дайында білгердіңдер? Қандай әдемі. Сен алар емеспін. Сендер мұның бәрін қашан дайында білгердіңдер? Бәрін біз дайындадық. Атеш мұрса бүйірт деп қара терге түстік. Сен бе? Жаным сол. Бұл не қылғаның, а? Қайтейінен әділет әте, қаттүрлеп жіберіппін. Бәр жақсы болсын, Бахар ханым. Бар жамандық сон мен кетсін енді. Рахмет, көп-көп рахмет. Жаным, сен көп тұрма. Отыра қой қане. Бөлтоңды мағана келі. Енді бәр жақсы болсын, Бахар ханым. Рахмет. Рахмет, Фейза. Жаным, бәр дұрыс та? Дұрыс. Әкем мен Фиген әпке қайда? Олар жолда келе жатыр, келіп қалған шығар. Капиталар? Иә. Әне өздері де келді. Қалай, Бахар риза болды ма? Риза болғанда қандай? Жақсы, қане, жүріңдер анда. Қызым? Бұл не? Мұның бәрі саған. Сәлем. Қанекей? Сен алар емеспін. Сен алар емеспін. Жаным, Бахарым. Сен алар емеспін. Мұның бәрін дайындау үшін қашан сөйлестіңдер? Апатеш мұрсан ғой, бәрін сол кісі ұйымдастырды. Асыл жарым менің. Дәрігер әйеліңізге жақсы қараңыз деді ғой. Ол менің қарап жатқан тұрым ғой. Саған қараған сайын есім кете ғашық боламын. Сені сүйем. Мен де сені. Балалар, рұқсат етсеңдер, мен бара берейін. Фирманы қорқаулар басып алғанын білесіңдер. Бар болар, қуып жіберуім керек. Кеш бер. Сені жақсы көрем. Бахар, кішкене тәуір болсын. Сосын мен әлгі қорқауларды фирмадан қуу үшін қолыма таяғымды алып барамын. Алаң болмаңыз. Сен маған керексің. Өзіңді күтем, бірақ дәл қазір осы сәттің қызығынан қорғалмаңдар. Көріскенше. Әкел отыр. Менің асыл жарым не жегісі келеді екен, соны айтсын маған. Өз қолымын дайындап беремін. Қанекей. Апельсин қосылған кекс. Апельсин қосылған кекс? Е. Ол енді жай кекс емес. Екеміз алғаш танысқан күні өзіңе дәмін татқызған. Апельсинді кекс бар ғой, соны жегін келіп отыр. Жарайды, бірақ... Бұл ойыңа келді ме? Яғни осылай сұрайтынды білдің ме? Е, неше күнен бері кек шегін кеп жүрген. Жарайды, болады. Олай болса, Әділе ханым, маған бір алжапқы шауып беріңіз. Сосын дайын болыңыздар, ас үйдің астан кестегін шауырға барамын. Апельсинді кексті өзім сүріп берем. Жоға, оны дегеніңіз, әйелме, жергасын өзім дайындаймын. Дегеніңіз болсын. Күлмеңдер. Апельсинді кексін деп сүріп беремін. Жеймдесе, трилечия бисквитінде тіпті профитрольді деп сүріп беремін. Бәрін пісіреді ол. Қой, мені бүгіме. Әлі саған кекс пісірім керек. Қажетті заттарды дайындап берейін. Қажет жоқ, барын өзім дайындаймын, Фейза.
Бәрі дұрыс па, Бахар? Не болды жаным? Тағы ойланып кетіпсің ғой. Міне, көрдің бе, бәрі жақсы болды. Султан тәте ойыма түсіп кетті. Арамызда бітпес тау болса да, ойлаған сайын жүрегім ауырады. Жүрегім мейірімге толы, Бахарымай. Неткен мейірбан жанетім, Бахар. Тәтем қайтты екен, айналып кетейін, алтын тәтем менің. Кейім де жықайет, тоң қалмадым екен, соны уайымдап отырым. Сұлтан ханымды уайымдам аяқ қой. Ол суға кеткен кемеден аман қалған адам, оған кейімнің жықалығы да сөз болып ба. Оны қойш. Сұлтан ханымды, қоя тұр енді мені жақсылап тыңда. Ойпырмай, не боп қалт, аяқ астан неге ашуланып шыға келдің? Не бол, тұра тұрш қызым. Аузыңды жапта мен тыңдаш дейм. Тыңдап отырмын, ғанимет тәте? Тыңдаш қызым. Сен де мен құсап жүрсің. Султан ханымға не істесем, Бахарға соны сен де істеп жүрсің. Зейнеп оның туған қызы. Мұны талай жыл өзінен жасырып келдім. Үлкен күнәға баттым. Бір құдай өзі кешірсін. Бірақ бір күні шындық жария болды. Қанша жасырғанмен болмайды екен. Көп азап шектік. Ақыр соңында бір шешімге келдік. Зейнепті шешесіне бердім. Жүрегім қатты ауырса да қызымды бердім. Енді не болды дейсің ғой? Зейнептің екі шешесі бар. Бірақ бір жағынан бәрі сен ойлағанда емес, ғанимет тәте, яғни былай қой. Қой шайналайын. Сөзді көбейтпей жайыңа отыр қызым. Сөзің дайын тұрады екен өзіңнің. Мен саған не деп отырмын? Бахарды көп ренжіте берме, айналайын. Нұран оның туған қызы. Оны не үшін жасырып жүрсің? Байғыз құсап болып көз жасын көп төкті. Оған қызын көрсет, қызын көрсін. Оның да екі шешесі болсын. Солай жөнге кел қызым, менің де ашуыма тиме енді. Ойбай, сен де айтып қоймайды ғой тек. Айтам мен, ашуға міндім бе, болды айтып салам. Мына кемпірге не болған? Жолдасыңды жолда танисың деуші еді, сөйтсем онысы рас екен ғой. Мырза, алдымызда біраз орын бос тұр. Алдыңғы орындықтарға жайғасыңыз, өзіңізге ыңғайлы болады. Менің орным осы. Маған осы жер ыңғайлы. Жайлы отырмын. Тыңдап тұрмын өмірімнің саф алтыны. Жаным, мен Нұранды мектептен алдым. Ай, жандарым сол менің. Екеуіңде қосып жеп қояйын ба? Ол кім, апам ба? Апама хабарластың ба? Арда, қазір саған бірден айтам, бірақ жолда құлап жатпаш. Жарай ма? Не болды, Эфсон, бірдеңе болды ма? Жоқ, ештеңе болған жоқ. Сен қазір Нұранды алды, сосын Бахар қалып бар. Қуанып қалсын. Қызмен бірге уақыт өткізсін. Бүгін өзі біраз бәлеге тап болды, қызын көріп қуанып қалсын. Жарайсың қызым, бәрекелді, мұның дұрыс болды, құдай тілеуіңді бергір. Бірақ бар ғой, сонша не қылма? Құрмау қымбасын, жайғана көрсетіп қайт. Тек бер жағынан қайтасыңдар ғой. Сосын бар ғой, атешпен ол жақта төбелесіп қалмақтың ба мені? Тоқтың ба дейім, ол жаққа барғасын тып-тыныш жүр, жарай ма? Не ғой, сосын оларға айтшы. Тәтем аманды, Сұлтан ханым дін аманды, Евсун бір хабарын алып оларды алып келуге кетті де, жарай ма? Өйткені оларда қалмап қалған. Айтқанымды ұмытып қалмай, есіңе сақтап ал. Жарайды, уайымдама. Бір-екі сағатта апарып тастайын. Сосын барып алып кетем. Бір-екі сағат қалыңдар. Жарайды. Мен де бір сағат қосып берейін. Екі сағат болсын. Евсун, сені әзірден сағына бастадым. Мен де жаным, мен де. Берші телефонды әке, апаммен сөйлесейін. Тұра тұр, Нұран сенімен сөйлесем дейді. Алло, анашым, қашан келесің? Ай, балтамған тіліңнен айналайын сенің. Тез келем жаным, тез оралам. Кез кел, шапатай. Жарайды, жарайды, періштем сол менің. Жарайды, тәп-тәтті қызым менің, жаным сол. Сен менің алтынымсың ғой. Алтыным менің, ал жақсы, бетіңнен сүйдім. Жарайсың, Эфсон. Бұл ісің дұрыс болды. Сені бұрынғыдан да жақсы көріп кеттім, саған риза болып отырмын.
жұмыртқа керек. Жұмыртқа қайда? Қазір берем жұмыртқаларды. Міне жұмыртқалар. Рахмет, Фейза. Не. Ештен әтпейді. Ондығында болып тұрады. Мен сіз ештеңе болмайды. Көңіл күйімізді түсірмейміз. Ондығында болып тұрады, ештеңе етпейді. Көңіл күйімізді мүлде түсірмейміз. Енді араластырамыз. Ой бай, араластырмай қойыңызшы. Ойымда маңдар қыздар. Бәрі бақылауымда. Бұл кексті пісіргенше жүрегің тоқтап қалатын шығар. Ескі өзім ашам. 40 жылға сүйімнен айырылғалы тұрғанымай. Жәмей. Жәрейт, барыңыз. Доктор. Дәрігер ішкен жеген тамағың абай бол деді. Апельсинді кекс. Апельсинді кекс. Тағы бір тосын сый бар ма? Қош келдіңіздер. Қош көрдік. Қалыңыз қалай, Әділет әте? Ай, балапан келіпті ғой жаным сол. Төрлетіңдер. Қане? Жүр аға. Жаным. Мә, шарларға қараш. Жаным келіпті ғой. Бақыр әте. Оху. Ботам. Алтыным менің, Бақыршан. Мен мына қораптарды бір жерге қояйын. Хош келдіңіздер. Хош көрдік. Бағанаев сонымен сөйлескен. Нұран сендердің қастарында болсын деді. Рахмет, Арда. Сен бізге қонақ болады екенсің ғой. Олай болса, сырт киіміңді шешейік, иә? Бақараш, атышағың нашардың бәрін маған тосын сыйғы бәзірлепті. Сосын бәріміз бірге ойнасақ қайтеді. Ойнайық. Айтпақшы, Сұлтан ханының жағдайы жақсы. Евсун оларды алып келуге кетті. Соны айтайын деген. Шын айтасың ба? Өте қуаныштымын. Қуаныштымын. Бар жамандық сонымен кетсін. Әмін, әмін. Жаным, сен ас үй жаққа барып, аты шағанды көріп келші. Тағандай тосын сыйы бар екен, қазір мен де барам. Сосын бәріміз қонақ бөлмеде ойнаймыз, жарай ма? Жарайды, бара ғой. Олай болса, мен аты шағама барайын әке. Жарайды, қызым. Мен енді кетейін. Нұранды сосын алып көтеуге келем. Көріскенші. Фильмді қазақ тіліне аударып дыбыстаған Астана телеарнасы 2017 жыл.